Қайырлы кеш. Біз 30 жасқа дайынбыз. Алда 30 жас. Осылай 30 жасқа сықиып, ұлымызды ертіп алып шықтық. Келсек, дастарханды өлтіріп жайнатып дайындап қойыпты. Ауылдамыз. Негізі ауылда 30 жасқа келдік. 93-тердің келіншектерімен бәріміздің басымыз қосылып, арқа-жарқа болып туған күн тойлап қайттық. Біраздан бері көріспедік. Әкесі мен баласы тойдың гүлі болып қайтты ғой. Мына жерде тек келіншектер ғана билеп билемейтін болған. Әрең билеп, ойбай жүріңдерші, билейік құрсын деп билеп алып шыққан жайымыз бар. Міне біздің дастархан осындай болды. Керемет, қасық вилка қоятын жер жоқ, өте күшті болған. Ертесіне мә осы дастарханды жегіміз келді ғой. Рахмет көп-көп. Даринто! Дарын! Дарын!